құрметті менің оқырмандарым, сіздерге ұнайтын сабақта ұсын отырмын. Кез келген бұйымға, ол көлек болсын, орамал болсын, любой бұйымға сурет салуға болады. Е? Ол үшін бізге арнайы краска керек болады. Мен осындай краска қолданам. Экола деген. Негізінен мүмкіндік болса, контур түрін алғаныңыз дұрыс. Текстиль по ткани деп сұрайсыз. Оны кез келген сурет салатын краскалер сататын магазинде, яғни канцелярия магазинде болады. Сосын базада да болуы мүмкін. Бірақ та көбіне сондай жерлерден табасыз. Міне мындай контур деген болады. Ең басында қолданып жатқан кезде контурмен істеген дұрыс. Негізі мындай краскамен де қолдануға болады, но минусы ол кисочканы ұстау білмесеңіз, жаңа үйреніп жүрсеңіз қиындау болады сізге. Сондықтан да мүмкіндігінше осындай контурды іздеп тауып алғаныңыз дұрыс. Немесе онлайн заказ беріп көріңіз. Бағаларын айта алмаймын, нақты себебі әр қалада әртүрлі, және де курстың өзгергеніне байланысты бұлардың да бағасы үнемі өсіп отырады. Тек мына наборды міне бағасы жазылып тұр, 4580 теңгеге алыппын. Ішінде мінекей 12 цвет бар. Және түстер туралы да айта кетейін. Басында мен алған кезде сіздерге базовый түстер алатынмын. Мына 2 жыл болды қолданып келе жатқаным. Қызыл, көк, сары түстерді және ақ, қара түстерді алсаңыз, осы түстерді араластыру арқылы да кәдімгі цветтерді шығаруға болады. Гуашты қолданған құсап қолданасыз, арнайы палитраға араластырып алып. Мындай болып жатса, тіпті жақсы, уақытыңызды алмайсыз, дайын түстермен бояй саласыз. Қажетті материалдар осы, кез келген бұйымыңыз сурет салатын. Егер сіз темный қара түске салатын болсаңыз, сізге бір-екі рет жағу керек болады, себебі қара түстер краскіні сорып алады өзіне. Көрінбейді краска. Ақ түстерде краска жақсы көрініп тұрады бір-екі салғаннан. Қара түске мен мысалға мыналарды 3-4 рет бастадым, себебі ол қара түс оны жеп қояды любой краскіні. Соны ескеріңіздер. Мінекей суретіміз өте әдемі шықты. Бұл суреттерді енді қайдан аламын, соның бәрін түсіндіргім келді. Әрине мен салып отырған суреттерім өзімнің авторлық жұмыстарым емес, бірақ та суретті әрине өзім салдым, өзімнің қолөнерім. Қазір бұндай суреттерді печать ретінде де жасайды, кез келген киімге, любой киімге жасайды, футболка, тастовка болмасын, орамал болмасын. Бұған идеяның барлығын біздер Pinterest-тан алсақ болады. Немесе Pinterest деген программа өте жақсы. Мен өзім сақтан алып, өзіме сақтап аламын. Содан кейін қажетті болғанын өзіме қарап салып аламын. Мысалға дәл менің салған суретім осы әшекей. Көріп тұрғаныңыздай, бұл қазақ әшекей, мінекей. Түстерінің барлығын осы жерден алдым, ештеңе ойлап тапқан жоқпын. Кәдімгі қазақы ежелгі әшекейді осы жерге сала қойдым. Өте әдемі болып шықты. Мінекей тіпті мына жеріндегі узорларына шейін осы жерден алдым. Содан керемет болды. Мына жерін ғана өзгерттім. Бұны кішкене басқа әшекейден алған болатын. Солай кішкене этно етіп, енді дәл бұрынғыдай етіп тақпасақ та шамалы ұқсатып тағуға тырысамыз. Дәстүрлі етіп. Мінекей мындай етіп салуға да болады. Өзіңіз әртүрлі жерден идея алып, осылай салсаңыз болады. Бұны мен Pinterest программасынан аламын. Көріп тұрғаныңыздай скрин жасап аламын, керектілерін немесе сақтап алсаңыз да болады. Ал кеттік, мындай енді бір жағы менде салынып тұр, екінші жағына дәл осыны енді симметриялы етіп барынша ұқсатып салуым керек. Ол үшін мен не істеймін? Мысалға міне мындай өзімізге эскиз жасап алуға болады. Мысалға екі жағына да бірдей болу үшін негізі эскиз жасап алып эскизбен салған ыңғайлы болады, себебі екі жағы бірдей болады, формасы пішіні бәрі бірдей болу үшін осылай қағазымызды екіге бүктеп осылай жартылай салып алып оны қиямыз да трафарет жасаймыз. Оны алдыңғы сабақтарда көрсеттім, осы жерде дәл соны қолданамыз. Трафарет жасап жалпы жобасын сызбаласыз, жобасын салып алғаннан кейін мына детальдардың бәрін ол уже творческий процесс өзіңіз әшекейлей бересіз. Егер де сізде эскиз шығаруға мүмкіндік болмаса, ноутбуктың бетінен де бастыра алсаңыз болады. Керекті мөлшерге үлкейтіп кішірейтіп, не болмаса сотканың бетінен де қаш детальді бөлек-бөлек үлкейтіп істеуге болады. Мысалға сізде мүмкіндік жоқ терке жасауға. Былай аласыз да, мысалға жаңағы әшекке қойдым. Былай аласыз да, үлкейтіп аласыз міне мынаны. Сізге примерно мындай көлемде керек болса, калькіні қоясыз да, үстіне бастырып аласыз керек суретіңізді. Сонда сосын мына жерге қолданасыз. Мысалға мынаны да сөйтесіз, үлкейтесіз, керегіңізді сөйтіп саламыз бүйтіп. Мына түбінен бастайын. Неге? Себебі мен келесі жағына да бірдей размерде жасау үшін, мысалға мына жерден былай белгілеп аламын. Былай белгілеймін. Міне белгіледім. Енді мынаны негізі инемен түйреп қоюға да болады, бірақ менің қоластымда ине болмағандықтан ұстап отырып жасаймын. Мінекей керекті жерлерін барлығын бастырмаймыз, тек керекті жерлерін бастырамыз. Мысалға бізге мына жерлер керек болды делік, осының бәрін бастырып шығамыз. Мына круглый жерлерін, шеңбер жерлерін бәрін бастырамыз осылай. Соткадан көрінбей тұруы мүмкін экраннан, но маған барлығы жақсы көрініп тұр. Осыны бастырып аламын. Мінекей осылай барлығын бастырып шығамыз да аккуратно кішкентай қайшымен қиып аламыз. Қаттылау қағазға бастырып алсаңыз да болады. Енді мындай бояйтын контурмен жұмыс істейміз. Контурда осылай краска өзімен өзі шығады, күшті, удобный. Особенно осындай линияларды жасауға күшті. Енді саламыз. Кисочкамен де осылай салуға болады шетінен осыған. Бұл бізге қай жерге не салатынымызды көріп отыру үшін керек. Бірінші жұқалатып салып аламыз, кейін барлығын дұрыстаймыз жөндеп. Ең бастысы орындарын белгілеп алу. Неке осылай салып аламыз. Мынаны да солай істейміз, қозғатпай әдемілеп.
достар, егер сізге менің көрсетіп жатқан лайфхактарым пайдасы болса, ұнаса, міндетті түрде достарыңызбен бөлісіңіздер. Менің видеомды көбірек адамдар көру үшін лайк басып, каналыма жазылып, комментарияға өзіңіздің жақсы лебіздеріңізді білдірсеңіздер. Сіздерге қиын емес деп ойлаймын, маған өте пайдасы тиер еді каналымды дамыту үшін. Матаға сурет салуды мен Джамилия деген ханымнан үйрендім. Ақтөбе қаласының тумасы. Арнайылап бар курс оқыдым. Негізі өзім суретті баяғыдан саламын, бала кезімнен жақсы көрем. Және де оқу орнында осы дизайнер одежды деп бітірдім. Және де изо және сызу сабақтарының бәрінен мұғалім деген дипломым бар, ол оқуды да оқып алдым. Бірақ та қазір декретте отырғандықтан онлайн осылай сізге сабақ сұратқан жайым бар. Мінекей осылай орындарын белгіледім. Енді қараңыз, ары қарай мыналардың барлығын қиып осылай дәл осылай саламыз. Мынаны қазір алдына қиып полностью осылай салып аламыз. Сіздерге көрсеттім қалай істемейтінін. Мінекей трафареттің көмегімен осылай оңай салып алуға болады. Детальдардың барлығын көріп тұрғаныңыздай кішкентай бөлшектердің өзін қиып, барлығының орналасқан жерлерінің бәрін осылай сызып аламыз. Айтқанымдай өте жіңішке етіп сызып алған дұрыс болады. Тіпті сабынмен, маркермен сызып алсаңыз болады. Арнайы текстильдік маркерлер болады. Енді түс береміз. Мысалға, біз қызыл тастарды қызылмен бояп шығамыз. Жасыл қандай түстер бар? Барлығын бірінші основасын бояп аламыз. Бір рет бояуыңыз мүмкін, екі рет бояуыңыз мүмкін. Қара түстерді сіңіріп алып, бірден түстер көрінбеуі мүмкін. Анық сондықтан да бір-екі рет бояуға болады. Бұл жерде мен қызылмен боядым тасты. Енді үстінен оранжевымен кішкене живописный болу үшін әдемілеп үстінен оранжевымен салам. Оның үстіне ақпен білек беруге болады. Білек берсек, көлеңкесін салсақ, біздің жұмысымыз өте әдемі болып көрінеді. Бұл декоративный жұмыс болғандықтан ұсақ-ұсақ бөлшектердің барлығына мән береміз. Сонысымен әдемі болады. Үстінен бір әшекейлі, мысалға күмістен жасалған сияқты болу үшін, кейін үстінен серебряный түспен өтіп шығатын боламыз. Енді көріп тұрғаныңыздай мен полностью әрбір жеріне осындай цвет беріп шығамын. Бұл тастар сияқты болып шығады, яғни әртүрлі тастар, гауһар тастар десек болады. Мысалға жасыл, көк, сиреневый түстермен қазір әрбір жерінен просто жай салып шығамын. Реттілік ештеңе маңызды емес, жай ғана осылай кесточкамен тіпті формасында дөп-дөңгелек болып шығуы да маңызды емес. Осылай салып шығасыз. Қажетті түстердің барлығын жасап болсақ, мінекей әшекейімізге де көңіл бөлек, қай жақтан алдық. Мен айтқанымдай Pinterest-тан қарадым, цветтің барлығын да сол жақтан қарап отырмын. Еш қиындықсыз жай ғана көшіріп отырмын. Мінекей төменгі жақтарында дәл солай түс беріп жатырмын. Кейін үстінен кепкеннен кейін серебряный краскамен ана өрнектерін бәрін салып шығам. Сол кезде өте әдемі әшекей болып шығады. Және де қатты сынып кеткен түстердің үстінен қайта бояп шығам. Неке тастардың барлығына шекелеп шығып жатырмын үстінен кепкен жерлерді. Алдымен основной түсін, негізгі түсін бояймыз. Кейін көлеңке, жарық, білек деген сияқты түстерін беріп шығамыз. Сол кезде суретіміз айтқанды әдемі болып шығады. Неке күттай-күттай бөлшектерімен өзім қолдан салып жатырмын. Оның барлығын бірақ та трафаретпен салсаңыз да болады, қорқсаңыз. Қорықпаңыз, барлығын салып-салып қолыңыз үйренет, кейін сізде суретті көзіңізді жұмып қойып салатын боласыз. Кез келген затқа машық керек, яғни қолымызды үйретуіміз керек. Қайта-қайта салай берсеңіз, жұмыстарыңыз бірінен соң бірі өтіп, өте әдемі шығатын болады, иншаллах. Енді айтқанымдай детальдарына кірсеміз. Мысалға, мына бөлшегін қалындатып шығамыз. Мана просто цветіне орнын белгілеп шыққан болатынмын. Енді қалындатып жатырмын. Және де өрнектерін саламын. Өрнектерін де интернеттен қарап отырып салдым. Араластырдым өзімнен. Бір нәрсе қостым. Кішкене жеңілдетіп алдым. Неге осылай бояп шығамыз.
көрген көріп тұрғаныңыздай контурмен жұмыс істеу өте оңай, кесточкамен сәл қисайып сөйтіп кетуі мүмкін, а контурмен ыңғайлы болады салуға. Сондықтан да міндетті түрде контур іздеуге табуға тырысыңыз. Онлайн заказ берсеңіз болады. Мінекей барлық детальдарын салып шығам. Мына жақтағы краскілерім уже кепті. Енді осылай толқын тәрістес өрнектер салып шығам. Оның да барлығының әртүрлі ойып салай берге болады. Бір-бірдей болуы барлық маңызды емес. Түрлі бақытта өзіңіз білесіз, салай беріңіз. Оның барлығы көзге қатты көрінбейді. Былай қарағанда общий фон ғана түседі көзге. Декоративный жұмыс болғандан онсыз да әдемі көрінеді. Алғашында онша емес болып көрінген жұмыс, енді өте әдемі, былай айтқанда богатый болып көрініп тұр. Осылай барлығын соңынан бастырып шығамыз. Тіпті шеткі сызықтары да өте жіңішке болатын, соның барлығын бастырып шығамыз. Сол кезде біздің күміс әшекейіміздің, натуральный күміс әшекейінде былай бері қарай бедерлі болып шығып тұрады ғой, дәл сондай эффект береді, объемный болып көрінеді. Біздің фонымыз қара болғандықтан ол бізге наоборот жақсы фон болып тұрады, яғни қара ол көлеңке болып тұр. Сондықтан мен бұл жақта ешқандай да көлеңкелер салып жатқан жоқпын. Ал ақ түске салатын болсақ, онда көлеңкесін беру керек болады. Каналымызда кимешектің өзіне сурет салу курсы бар, сол жерден қарасаңыз болады. Ақ түске салған кезде көлеңкесімен салып үйреткен болатынмын. Неке болып қалдық, пайдалы болсын сіздермен бірге болған керім қолынер. Біздің Instagram парақшамызды белгілеп, жұмыстарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Лайк басып, коммент жазып, біздің каналмен бөлісіңіз.